Сәлеметсіздер ме? Мен доктор Жамбу, Аполло Ванагарам ауруханасының аға кеңесші, ортопед хирургі. Бүгін мен политраума туралы әңгімелемекпін. Политраума дегеніміз не? Адамдар бұл туралы білуі керек. Себебі көп жағдайда полискелеттік жарақат пен политрауманың айырмашылығы көп, бірақ оларда жиі политраума деп емдейді. Егер бірнеше сүйек сыну болса, оны полискелеттік жарақат деп атайды. Полижарақаттанғанда нені білу керек? Ең бастысы, полижарақаттанған науқас зардап шегушіге келгенде, науқасты жарақаттанған жерден алып кетуден төтенше жағдайға дейін бүкіл процесті жылдам қадағалау керек. Біздің жедел жәрдем жүргізушісі жедел жәрдем бригадасын дереу көрсетеді немесе хабарлайды. Сонда олар келесі әрекеттерге дайын болады. Науқас келген соң жедел жәрдем дәрігері басшылықты өз қолына алады, және олар бірінші кезекте әбіс, яғни тыныс жолдары, тыныс алу, қан айналымын тексереді, және алдымен науқасты тұрақтандырады. Келесі кезекте тыныс жолдары, тыныс алу және қан айналымынан кейін жарақат аймағы қаралады. Мысалы, бас жарақаты басым болса, және науқастың Глазго кома шкаласы өте төмен болса, онда нейрохирург науқасты өз қарауына алып, араласуды бастайды. Ортопедия жағдайында бірнеше сүйек жарақаттар мен басқа жүйелердің зақымдануы болғанда, біз зиянды бақылау ортопедиясы деп аталатын тәсілді қолданамыз. Жігеу дегеніміз не? Біз оны кеу, яғни зиянды бақылау ортопедиясы деп атаймыз. Немесе басқа жағынан алғанда, яғни ерте толық күтім деп те атайды. Қай кезде қайсын қолдану керек? Бұл науқастың нәтижесіне өте маңызды бетбұрыс жасайды. Біз зиянды бақылау ортопедиясын немесе ерте толық күтімді қолданамыз ба, жоқ па? Бұл науқас жедел жәрдемге түскен кездегі әртүрлі факторларға тікелей байланысты. Мысалы, сіздің систолалық қан қысымыңыз сияқты. Келесі, қанша бірлік қан құйылды? Оның негіздік дефициті қандай болды? Ол қышқылданған ба еді? Одан бөлек гипертермия болды ма? Гипертермия бұл науқасты өлтіретін жағдай, егер гипертермия болса. Осының бәрінен кейін біз сарысудағы лактатты да ескереміз. Сарысу лактатының деңгейі қандай? Осылайша біз зиянды бақылау ортопедиясын немесе ерте толық күтімді қолдану керектігін шешу үшін әртүрлі факторларды ескереміз. Зиянды бақылау ортопедиясында не істейміз? Егер үлкен сүйек сынуы болса, біз науқасқа екінші соққы жасамаймыз. Бірінші соққы бұл жол-көлік оқиғасы кезінде жарақат алған кезде болған. Келесі соққы біз осы жерде жасайтын нәрсе. Сондықтан келесі соққыны біз бермеуіміз керек. Бұл зиянды бақылау деп аталады. Біз ешқашан науқасқа қосымша қиындық тудырғымыз келмейді. Сондықтан біз науқастың өмірлік көрсеткіштеріне әсер етпейтін ең аз процедураны орындаймыз. Сонымен қатар сүйектерді тұрақтандыру үшін, мысалы, сыртқы фиксация сияқты белгілі бір ем жүргізіледі. Фемур немесе тібияға 2-3 сағат бойы канал арқылы шегелеу сияқты күрделі операция жасаудың орнына біз сыртқы фиксацияны қолданамыз және науқасты тұрақтандырамыз. Егер жамбас сүйегінің сынуы болып, қан кетіп жатса да, біз сыртқы фиксацияны орнатып, қан кетуді тоқтатамыз. Науқастың гемодинамикасын тұрақтандырамыз. Содан кейін науқасты 24-тен 72 сағатқа дейін бақылаймыз. Біз бұл кезеңде екінші соққы болуы мүмкін уақыт деп атаймыз. Екінші күннен 5-ші күнге дейін біз науқастың жағдайын тұрақтандырып, барлық қажетті қан өнімдерін, мысалы, паксилдер немесе не қажет болса, соның бәрін береміз. Содан кейін науқас толық тұрақтанған соң, 5-ші немесе 6-ші күннен кейін негізгі емге, яғни шегелеу немесе ішкі фиксация сияқты операцияға аламыз. Тіпті ашық сынықтарда да біз сыртқы фиксация жасап, жараны жуып, науқастың ешқандай инфекция жұқтырмауын қамтамасыз етеміз. Сонымен қатар науқасқа жақсы ем көрсетіледі. Сондықтан осындай зақымдануды бақылау ортопедиясы немесе ерте толық күтім саясаты политраума жағдайларында қолданылады. Бұл толығымен бастапқы емдеуші ортопед дәрігердің шешімімен жүзеге асады. Сондықтан мен сізге политраума және оның политраумамен ауыратын науқасқа немесе қалай қолданылғаны туралы, оның бастапқы емі туралы айту үшін келдім. Рахмет сізге.